Жыл өткен сайын үйлерін ұлттық нақышта сәндейтін қазақстандықтардың қатары артып келеді. Этнодизайнердің көмегімен бір бөлме, тіпті толық пәтерді кәдімгі киіз үйге айналдырып жатады. Ал ескінің көзін жаңғыртуды алғашқылардың бірі болып қолға алған азаматты көбі біле бермейді. Ол Таспай Симанбаев. Қоғам қайраткері мынадай қазақы үлгідегі бөлмені осыдан 20 жыл бұрын өз қолымен жасақтаған. Аға, Наурыз мерекесі құтты болсын. Рахмет. Осы біз білеміз, өзіңіз ұлттық нақыштағы қазақы бөлмені ерте бастан жасақтауды қолға алған екеніңіз. Бұл идея жалпы қайдан туды? Біз енді бәріміз, өзім дәл өзім ауыл дөскім, бала кезімізден қазақтың ертедегі дәстүрін көріп, елдің мәдениетін көргеніміз баяғыда. Арғы аталарымыздың, әжелеріміздің баталарын алғанбыз. Қазақи қоғамды ашқан себебіміз сол, біріншіден елімізді, жерімізді еске алу. Ел ағасы қазақы бөлменің дизайнын түгелдей өзі ойластырыпты. Шаңырақ, киіз үй торлығы мен керегесі, сандық түгелдей ағаштан ойылып жасалған. Ал түрлі түсті ою түскен түс киіз алаша көненің көзіндей жарқырап тұр. Қоғам қайраткерінің айтуынша, жаһандану заманында ұлттық дүниеге шөлдегендер қазақы бөлмені әрқашан жанына жылы қабылдайды. Өткен тарихпен байланыс тапқандай әсер алады. Ал біздің ұлттық дүниемізге шетелдіктер әркез тамсанып тұрады. Тіпті жиһаз әлемінің төресі саналатын итальяндықтардың да талай мәрте таңдайын қаққанын көрдік, дейді қайраткер. Осы жерде Австрияның депутаттары болды, осы жерде Бельгияның депутаттары болды, Түркияның депутаттары болды. Осы жерде бір шашка шай ішіп әдейі осында әкеліп шаңырақты көрсетейін деп, олар да осы сондай таң қалып біздің қазақтың дәстүріне, қазақтың дастарханына, қазақтың мынау керемет тағамына өте қуанып қарап, оларға өте қызық. Экс-сенатордың үйін этноүлгідегі сәндеуінің тағы бір мәні жастайынан ұрпақтың қазақы болмысын қалыптастыру. Бұл мақсатта Таспай Мырза арнайы аспан асты еліне сапарлап, әулеттің шежіресін түгендеген. Немерелер жеті атасын жатқа біліп қана қоймай, түпкі тегін жете тануы тиіс, дейді ол. Жеті атасы білмеген ел жетім, дейді. Жеті ғасыр тарихи білмеген ел жетім, деп қалыма қал. Сондықтан осының бәрін көп жыл бойы зерттеп, Қазақстан архивтерін, шетелдің архивтерін, әсіресе біздің Қытай еліндегі біздің қазақтың архивтері көп жатыр. Сонымен мен 46 атамды таптым. Қайраткердің әулетінде қазақы бөлме тек музей күйінде тамашалауға ғана арналмаған. Жыл сайын Наурыз мерекесінде ағайын туыс осы қазақы бөлмеде бас қосады. Бұл көп жылдық құлшымас дәстүрдің авторы отанасы Көпей апамыз. Қазақтың дәстүрі Наурыз келіп қалды мінекей. Жылда осылай семьямызбенен Наурыз көжесін жасап, сосын қымыз, осылай балалармен қосылып, немерелермен, достарменен, құда-құдағиларменен кездесеміз, осылай отырып. Сол енді Наурыз келатқан құтты болсын деймін, елімізге құт береке әкелсін, ақ мол болсын деймін. Жан сәулем асыл бейнең көз алдымда көргенде, нұр жүзіңді төз алдымда. Расында қазақ киім киісіңіз, қоршаған дүниелеріңіз сіздің үнсіз тілмашыңыз деп бекер айтпаған. Олар иесі туралы шешен сөйлеп тұрады. Сондықтан этноүлгідегі интерьер отбасының болмысын, өткенге құрметін, болашаққа бағдарын айқындайды. Шырқашы сәулем жаны халқа.